Бұқараның бірнеше ай бойғы базынасы уақытша тіркеудің әлегі болды. Яғни 2017 жылғы заңдағы жаңа өзгеріс бойынша кез келген адам уақытша тұрақтаған жеріне тіркеуге тұруға міндеттелді. Бұл мәселе қоғамда қызу талқыға түскенде белгілі, халық қайда барып тіркелеміз деп дауға басқан еді. Ал айыппұлға ілініп қалмау қарапайым халықтың уайымына айналды. Әсіресе құжатсыз өзгенің пәтерін паналап жүрген саудагерлер мен құрылысшылардың қалтасы айыппұл мөлшерін көтермейді. Өңірлік ішкі істер департаменті көші-қон қызмет басқармасында туындаған қиындықтармен қалай күресіп жатыр? Бұл жайлы студиямыздың қонағы облыстық көші-қон қызмет басқармасының инспекторы Арай Данабекқызы айтып береді. Студиямызға қош келдіңіз. Алдымен сұхбатымызды жыл басынан бері әлеуметті әбігер қылған азаматтарды уақытша тіркеуге тұру мәселесінен бастасақ, қазір бәрі қалыпқа келді ме? Жалпы қандай жұмыстар істелінді? Бүгін күнге дейін қанша айыппұл салынды? Сол туралы толығырақ айтып кетсеңіз. 2017 жылы 1 қаңтардан енгізілген бұл заңнама біріншіден Қазақстан аумағында экстремизм мен терроризммен күрес болып табылатын. Әрине, бұл Алматы және Астана ірі қалаларда үлкен қиыншылықтар тудырды. Халық бірден жаппай халыққа қызмет көрсету орталықтарына барып, кезектілер тудырды, елдер түсінбеушіліктер жасалды. Алайда көші-қон қызметкерлерімен қазіргі таңда көптеген түсіндірме жұмыстары, әрине бұл бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, газет журналдар арқылы түсіндірме жұмыстарын жасалғаннан кейін халық бірте-бірте түсініп, қазіргі таңда Жамбыл облысында бұндай мәселе тұрған жоқ. Өздеріңізге мәлімдей, қазір әрбір халыққа қызмет көрсету орталықтарына барсаңыздар, кезектер жоқ. Барлық азаматтар өз құқықтарында біледі. Айыппұлға ілінбеу үшін көптеген азаматтар бізге тікелей келеді, немесе телефон шалып, мәліметтер алып жатыр. Қазіргі таңда осы заңнама түсіндіру барысында біздің үкіметіміз осы бойынша айыппұлды тоқтатты. Тек қана ол елге ескерту жариялау мен шектеліп жатырмыз қазіргі таңда. Түсінікті, яғни бірінші ескерту беріледі және одан кейін екінші рет тағы да тура осындай жағдай қайталанса айыппұл салынады. Түсінікті. Ал қазір негізі не облыс аумағына, не қалаға, яғни не ауылға жатпайтын бірнеше саяжай алқаптар бар. Ондағы тұрғындар сонда қазір әлде тіркеусіз тұрып жатыр ма, әлде оларға бір шара қолдандыңыздар ма? Жалпы түсіндіру жұмыстары қалай жүргізілді? Сол туралы толығырақ айтып берсеңіз. Бұл заң бәрімізге бірдей болғандықтан заң алдында бәріміз теңіз. Сондықтан да барлық азаматтар уақытша тіркелуге міндетті. Егер ол басқа қалаға, басқа ауылға, жерге баратын болса, егер бір айдан артық тұратын болса, өз 10 күннің ішінде халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, уақытша тіркелуге міндетті. Мынау саяжайларды алатын болсақ, бұл жерде рейдовый іс-шаралар жүргізілді, ол жерге халықтарға түсіндірме жұмыстар да жүргізілді, үй иелерімен де сұхбаттау жұмыстар жүргізілді. Бірінші кезекте біз ол азаматтарды ескертумен шектелдік. Қазіргі таңда ары қарай біз бұл жұмыстарды атқарамыз. Егер уақытылы тіркелмеген азаматтар айқындайтын болса, келешекте оларға айыппұл салынады деп ескертеміз. Айыппұлдың мөлшері қандай отыр қазір? 7 айлық көрсеткіш, ол қазіргі таңда 16 мың теңгеге жоқ. Егер азамат 5 күннің ішінде төлейтін болса, онда ол 7 мың теңге болып табылады. Жартысы, әрине. Арай Данабекқызы, осы сәтті пайдалана отырып, яғни тікелей эфирді көрермендерге толығырақ ақпар берсеңіз. Мысалы, заңсыз мигранттар деген бар. Яғни базарлардағы саудагерлер, олардың құжаттары тексеріліп тұра ма? Жалпы қандай жұмыс істейсіздер? Осы бағытта анықталған жағдайда қандай жаза қолданылады деген сияқты? Өздеріңізге мәлімде, Қазақстан Республикасының экономикасы өздері шектеліп жатқан басқа мемлекеттер қарағанда әлде ілгері жағдайға кеткен. Сондықтан да осы елдің азаматтары бізге келіп, табыс көзін алып кетпекші өз елдеріне. Сондықтан да бұл азаматтарды біз көші-қон заңнамасын бұзбау үшін ол азаматтарды біз тексереміз. Ол біріншіден, әрбір шетел азамат шекарадан өткеннен кейін 5 күндік мерзімде Қазақстан Республикасы көші-қон қызметіне келіп тіркелуге міндетті. Әрине, ол кірген кезде өзінің
кіру мақсатын көші-қон карточкаларында көрсетеді. Ол қалай болады, не болады? Ол, егер оның көші кіріп, егер ол жұмыс істеп жатса, оның кіру мақсаты осы жерде болу мақсатымен сәйкес келмеуіне де біз заңнама бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартамыз. Қазіргі таңда осындай жағдайларға байланысты 507 шетел азаматтықтар 2017 жылдың 4 ай ішінде әкімшілік жауапкершілік тартылып, 97-сі Қазақстан Республика аумағынан аластатылды. Ол сот шешімімен айыппұл салынады. Әрине, айыппұлдың мөлшері жоғары болғандықтан да шетелден келген азаматтар бұл жағдайларға көп көңіл бөледі. Әрине, республикалық шеңберінде бізде алдын алу іс-шаралар өткізіліп тұрады. Ол мигрант, нелегал, заңсыз келуші деген сол республикалық шеңберде біз анау қоғамдық жерлерді, базарларды жүрген азаматтарды біз тексере аламыз. Сол тексеру кезінде айқындалатын болса, біз оларды әкімшілік жауапкершілікке тартамыз. Сұхбатыңызға рахмет, Арайдана Бекқызы. Ал біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.